Макдональдстың Қазақстан нарығынан кетуі саладағы бірқатар проблемаларды айқындап берді. Осы орайда премьер-министр тұрақты табыс көзінен айырылған 2000-ға жуық жан жұмыссыз қалмайды деп уәде беріп отыр. Желі басқа брендтің атынан қызметін жалғастыра алады. Макдональдс компаниясы Қазақстан нарығынан кетті. Алайда елдегі ет өндіру саласының аяғына тұсау салынды деп кесіп айтуға әлі ерте дейді ауыл шаруашылық министрі Серік Жұманғарин. Шенеунік Макдональдстың арқасында күрмеуі қиын проблемаларды анықтағанын айтады. Здесь даже дело не в том, что мы продукт питания. Біздің нарықтан басқа фастфудтар кетіп жатқан жоқ. Яғни осында Бургер Кинг, Хардис секілді компаниялар бар. Атап айтқанда, Макдональдс бүкіл өнім жеткізу тізбегіне өте жоғары талаптар қойып отыр. Бұл тұрғыда біздегі ет өңдеу саласында мәселелер бар екенін көрсетіп отыр. Бірақ бұл тек ет өңдеу өнеркәсібінде ғана емес, барлық ауыл шаруашылығына қатысты. Ет одағы бұл жерде мәселе сапа стандарты мен қауіпсіздікте емес, Макдональдс қойып отырған талаптар тым жоғары дейді. Поэтому у нас таких мясокомбинатов нет, не было создано. Бізде ондай ет комбинаттары жоқ. Инвесторлар мен жұмыстың жоқтыға, мемлекет саясаты бірде-бір жобаның іске асырылмауына әкеп соқты. Өзімізде бар ет комбинаттарының арасында бесеуін іріктеп, 2-3 миллион доллар көлемінде шағын инвестициямен жарты жыл ішінде фарш секілді ет өнімдерін шығарып бастауға болатын еді. Алайда ешкім құлшыныс танытқан жоқ. Сарапшылардың айтуынша, ең басты проблема барлық ресурстар бола тұра, әлеуетімізді жетілдіріп, ел экономикасының дамуына еш әрекет жасамау. Если бы мы сконцентрировали бы усилия на развитии мясной отрасли, мы бы решили очень много проблем, как экономических, так и социальных. Егер біз жергілікті өндірісті дамытуға күш салсақ, көптеген экономикалық және әлеуметтік проблемаларды шешер едік. Біріншіден, халықты еңбекпен қамту мәселесі. Ет саласын дамытудың арқасында мыңдаған жұмыс орны ашылып, халыққа екі қолға бір күрек табылар еді. Оған айтарлықтай білімнің қажеті жоқ. Саланы қолдаудың орнына мемлекет баға тұрақтылығын сақтап қалу үшін экспортқа шектеу қоюда. И тем самым убивает нашу отрасль. Олар осылайша жергілікті ауыл шаруашылығы саласының тамырына балта шауып жатыр. Жоғарыда ауыл шаруашылық министрлігінің жергілікті өндірушілермен кездесуі өтеді. Басқосуда саланың өзекті мәселелері мен проблемалары талқыланбақ. Осы орайда айта-айта жауыр болған компания жөнінде. В принципе, я сам лично созванивался с руководством компании. Мен өзім компания басшылығымен пікір алмастым. Бұл мәселемен ауыл шаруашылығы министрі де айналысты. Біз жан-жақты қолдау көрсетуге дайын болдық. Бірақ компанияның өзі мұны қаламады. Өйткені репутациялық тәуекелдер болды. Дегенмен Макдональдс бір жола бізден кетті деп айта алмаймын. Қазақстан нарығы қалай болғанда да тартымды болады. Ал үкімет басшысы Әлихан Смайылов елдегі ірі халықаралық брендтер инвестициялық климатқа жақсы әсер етеді дейді. Бұл тікелей Макдональдстың Ресей нарығынан кетуімен байланысты. Тікелей Макдональдстың басынан бері жұмысының шеңберінде шикізатпен жартылай фабрикаттары Ресей Федерациясының нарығынан қамтамасыз етіліп келді. Оған не себеп болды? Оған себеп болғаны Макдональдс компанияның өз өнімдеріне өте жоғары қойылған талаптар. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТТК 42 телеарнасы.